Сергей Ильич Морозов атындағы номер 51-ші орта мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Қырбасова Анар Тұрарбайқызы. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен тілімдедім. Бақытым бар үшінші — отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отау менен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма?